Түркістан облысында карантин ұзартылды, төтенше жағдай режимі аяқталғанымен карантиндік шектеулер әлі де облыс аумағында күшін жоймайды. Карантин режимі аяқталмай, қоғамдық көліктер де жүрмейтін болды. Қазір осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек бізбен тікелей байланыста. Жандос, өңірде қандай нысандар іске қосылды, қандай жұмыс орындарына шектеу қойылды? Жамбыл, біз Түркістан облысында карантин режимі 25 мамырға дейін созылды. Алдыменен рұқсат берілген бірқатар салалар бойынша айтып өтейін. Мемлекеттік қызметшілердің 50% жұмысын қашықтықтан отырып жалғастыратын болды. Ал азық-түлік сататын базарлар таңғы сағат 10 мен кешкі сағат 5-тің аралығында жұмыс істейді. Сонымен қатар киім-кешек және тағы да басқа тұрмысқа қажетті заттар сататын базарлар мен дүкендер өздерін жаңа дезинфекциялық жұмыстарын жалғастыра отырып таңғы сағат 10 мен кешкі сағат 8 аралығында жұмыс істейді. Сонымен қатар балабақшаларда кезекші топтар өз жұмысын бастайды. Тәрбиешілер мен балалардан денсаулығына қатысты анықтама талап етіледі. Халыққа қызмет көрсету орталығы мен екінші деңгейлі банктер, Қазпошта бөлімшелері қазіргі таңда жұмыс істеп жатыр. Демалыс орындары, қонақ үйлер, туристік нысандарға санитарлық талаптарды сақтаған жағдайда жұмыс істеуге рұқсат етіледі. Сұлулық салондары, тігін цехі, аяқ киім жөндеу орындары, шаштараз, тіс емдеу, сол сияқты тағы да басқа бірқатар салалар алдын ала жазылу арқылы халыққа қызмет көрсетуде. Үйден шығуға, серуендеуге тек бетперде тағып қана, қашықтықты сақтаған жағдайда ғана рұқсат етіледі. Қоғамдық орындар мен саябақтар жұмысын бастады. Ал шектеу қойылған салалар жайында біз облыс әкімінің орынбасары Сәкен Қалқамановтан сұрап білген едік. Сохраняется режим карантина. Көрші аймақтармен шекарадағы санитарлық блок бекеттер алынбайды. Тұрғындарға қала аралық, аудан аралық және елді мекендер арасында қатынауға қойылған шектеу күшінде қалады. Карантин режимі аяқталғанша қоғамдық көліктер жүрмейді. Сонымен қатар спорттық, мәдени іс-шаралар өткізілмейді. Отбасылық мерекелер, жиын, той өткізуге әзірге тыйым салынды. Үш адамнан артық топпен көшеде және қоғамдық орындарда жиналуына салынған тыйым күшінде қалады. Сондай-ақ 65 жастан асқан азаматтар үйде оқшалануы тиіс. Ал мектептер қашықтықтан оқытуды жалғастырып, биылғы оқу жылын аяқтайды. Айта кетейік, сонымен қатар мешіттер мен діни ұйымдар орналасқан нысандарда әзірге жұмысын бастамайды. Сонымен қатар жалпы облыс аумағына қажетті тауарлар менен медициналық бұйымдарды және азық-түлік, сонымен қатар құрылысқа қажетті заттарды тасымалдауға рұқсат қағазы бар автокөліктер мен азаматтар ғана кедергісіз кіріп шыға алады. Жамбыл, әзіргегі менде бар ақпар осы, сөз тізгіні өзіңде. Рахмет, әріптесім, хабар 24 арнасының Түркістандағы меншікті тілшісі Жандос Жұмабек тікелей байланыста болды.